яғни адамда жеті жү, сегіз жын болады yeah. соны біздер жаңағы де ә, білу керекпіз басқара білу керекпіз оларды бұл жерде көрдің бе ыыы бұл жердегі барлық осы әңгімелердің бәрі ана қазіргі енді мен бір масқап жек көргемін дұрыс қой жақсылықты айтып ар ұятты болайық деп жатыр осындай мынау құдайға жақын болайық деп бірақ сөйтіп отырып та енді іблістің мына білімін таратып жүр да мынау тұрған әруақ деген ол болмайды ол деген, деген әруақ деген адамнан шыққан бұл адамның алланың ғылымы ғой әруақ деген алланың ғылымы қызыл түсті соны алланың ғылымы бейнелеуіне соны әруақ дейді сондықтан енді қазір осы әруақты жынға айналдырып болды аруақ туралы айтатын болсаң айтады ол жын дейді міне мен, көрдің ба осы, осы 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 нәрседен бізде түсінбеушілік пайда болды жын деген құранда жетпіс екі сүремен тұр ол мұхамбет деген қырық жетінші сүреден де биік тұр мына санмен есептеген кезде жын деген ол қуат менде жындар дейді оттың жалыннан жараттым дейді яғни ол көміртегімен байланысты бүкіл қазір бұзп жатқан мынау мініп жатқан машинамыз осы қуатымыз осының бәрі жын қуаты мінекей осы тұрған мынауотқан техниканың бәрі осының бәрі жын қуаты біз кезінде кілемге мініпіті ана жынға мінді дейді да ал енді қазір і самолетке мініп жүрміз ғой солй ғой ұшаққа мініп жүрміз кезінде мына қозғалды дейді жынға жын арқылы дейді құранда тұр ғой мына бір мезетте дейді кімнің балқыстың тағын келтірді дейді жындар дейді ал енді қазір сол бір мезетте бір ы қозғайтын сондай дәрежеге біз жақындап келе жатырмыз ғой сондай осын енді енді жаңа сұраққа кетсең жын дегенге біз ә, бір жаңа немен қараймыз да үрейленіп бұл бөлек бірден бөлек өмір сүретін деп жын деген әр адамның жын ыс деп тұр ғой міне яғни іспен қосылғанда жыныстық не пайда болады екен мына тұрған жынды егерде неғылатын болсақ осы мынау тұрған малдар бүкіл хайуанаттар бәрі жын өйткені оларда ақыл яғни адамда сегіз жын болады сол жынды біз иман арқылы өзімізге бағындыратын болсақ біздің мінезіміз еді жақсы жақ иә бірінші сұрақ бір хабарлас бір адам осындай сұрақ қойды ал егерде біздер тұқымға қарап ал дейді тұқымнан тұқымға жын көшеді қазір қзір иә көшеді ғой яғни сол тұқымнан тұқымға көшетін жынды өзгертуге бола ма ол гена дейді ғылыми түрде айтқанда енді бұны өте бір терең бір тақырыпта былай түсіндіретін болса ол асықпай ол бір екі сағат оны әңгіме қылуға болады біздің а жаңа әруақ деп айтып кеттім ғой сол әруақтың ішінде әруақты біз енді қызыл таза әруақты өндіру мүмкін емес ала алмаймыз өйткені біз күнәлі пендеміз сол ол неше түрлі түс болып бөлінеді соның ішінде біздің жынды қуатымыз да бар оның ішінде біздің жандық қуатымыз да бар оның ішінде біздің біздің ана алған біліміміз де бар оның ішінде әртүрлі жасаған біз қылықтарымыз бар осылардың бәрі әруақ болады міне жеті санды жеті санды біз күй тұтатын себебіміз он жеті бар ғой осы сол жеті кие сонымен байланысты соның ішінде сонан енді әруақтың басы көтерілді дейді дейді яғни жан ә, әруақтан ол бас болып бөлініп шығады сөйтіп әрбір с дене дене болып бө... қозғалыстар бөлек бөлек бөлінеді ә, осы әруақ арқылы сонда сол әруақты Ө, сенің бүкіл денеңде тұрған иіс эс, сасық иістерің болады шірийсің бір құрттайсың ана құрттар өледі не осылардың бәрі ол қара қуатқа әруаққа айналады бірінші міне тозақтық дейді ғой сол қара қуаттар енді неге өтеді бірінші малдарға өтеді, өтеді әртүрлі жәндіктерге өтеді солар арқылы қимыл қозғалыспен қайттан жиналады өтеді біз меңгермеген нәрселердің бәрі ол дозақтық неге осы дозақ дегеніміз құстар аңдар осының бәрінде тұрған мына құстарда осының бәрі жын қуаттары адамның тұрған әруағы аруақ емес әруақ оны а мен әнні ажырата білу керек соның әруағы адамзаттың әруағы бүкіл қазір ә, жаратылысты жүргізіп тұрған енді әрі қарай ә, бұл тозақтың ол ұзақ созыла береді ол тазару енді бірақ сол аңнан өтті аңда білім жоқ құстан өтті не бәрі қылық бар не бар мына білім әртүрлі осы адамдыққа тән нәрсе жоқ қой яғни ондай болмаған жағдайда онда жан әлсіз болады енді жан жатыл, жетілдіру керек болады көрдің ба бір тұтастыққа келу үшін жанды жетілдіру үшін енді ол ә, сол әруақтар өзінің тұқымынан ә, іздейді сол жан қуатын жан қуатын тұқымнан алады өзінің ұрпақтарынан ұрпақтар болмаған жағдайда кез келгенге енеді мына жын кіріп кетті деген нәрсе кез келген ашық тұрған нее оны не істейді душу дьявол продал продал деп орыстарда бар ғой адамның жанын ұрлайды да біз мына кірген болса ауру денемізге кіріп кетен неше түрлі болған біздің жанымызды ұрлайды біз жанымызды өсіруге мүмкіндік болмайды ана өсіп жетілу керек бірақ енді қазақты осының бәрін ерікті түрде меңгеру деген болған қызды қырық үйден тыйым деген қыз деген жанның егісі ғой енді қызды ешқашан да анау арсыздыққа апармаған жүрген жанды көбейте білген сондықтан мына қыз деген өрістеп осы біз біз үйленудің өзі мына тоқал бәйбіше дейді осылардың бәрі текті нығайту қалайда біз жанды көбейтумен айналысқан әлемдегі ең осының кілті берілген қалық, қазақ халқы осыны абай атамыз айтқан Та, анадан төртеу алтадан атадан алтау туған жалғыз көру жайым жоқ деді атадан алтау деген не ол ол жанға беретін қуат мына топырақтық қуат мінеке топырақтан пайда болады жәндіктік қуат болады өсімдіктік қуат болады мына ұрықтық қуаттар ғой өсімдікт қуат сосын хайуандық ха, қуат болады құстық қуат болады адамдық қуат болады міне осы алты нәрсені атадан алтау алты қуат бұл жанның негізі болады осыдан жан пайда болады осылардың бәрін мен енді ата жол жазбаларында жаздым енді оқып оны ә, зерттеудің өзі ұзақ уақыт оны үш төрт жылдан кейін мүмкін ғалымдарымызда онда келе берер оны келеді оған дейін бірақ әрі жазыла береді сондықтан енді ә, солдықтан енді біз не қыламыз мына жеті атамызда тұрған сондай қуаттың көздері бар оны құранда не жүктер деген жүктерді дейді тауларға дейді ә, тастарға ұстынды олар бастарды дейді оны адамдар өзіне алды дейді ал өйткені ол білімсіз дейді жаң яғни бұрынғы бі, енді ол жүк деген тек қана біз өз атамнан емес қой біз әрі қарай алты ата ә, жеті атамызды түгендесек біз әлемдік тұрғыда жалғанып кетеміз адам атаға дейін біздің анау жандық негіздеріміз днк рнк менен жалғанып тұр бұрынғы нәсілдер біз нұх пайғамбардың кезінде е өмір сүрген біздің жанымызда белгілер тұр сол белгілермен біз сол жүктерді адам атаға дейін біз меңгеруіміз керек бірақ оны кез келген адам меңгере алмайды осындай жағдайда енді алланың беріп қойған нығметі бар біз ондай бәріміз бірдей әулие бола алмаймыз бәріміз бірдей осы дүниені тәркетіп осы жаңағы мен сияқты бір бірыңғай неге кешу мүмкін емес сондықтан әр адамға алланың беріп қойған жеңілдігі бар ол жеңілдік қайдан пайда болады ол жеңілдік қазір осы біз осындай сол қиын қыстау заманға келдік енді біз ана әлемдік қуаттан қуаттан жоғалттық біз қазір өндіріп жатқанымыздың бәрі қара қуаттар жын өндіріп жатырмыз бізден бөлініп жатқан бәрі қазір біз көлеңкеміз бөлініп жатыр бәрі біз жындымыз шетінен сондықтан бір бірімізге жалғанып жатырмыз да қазір осы баллар асыл өліп жатыр ана не былып жатыр әртүрлі химаат осылардың бәріне сондай көлеңкеге жалғанып кетеді д ана жетектеп кетті енді осыны осыны тазартатын алла тағала қазақ халқындан жаңа айтып отқан нұр ошақтарын жетті пісілді пісті енді қазір енді жерден нұр шыға бастады сол нұрдан біз үлес алуымыз керек та сол біз қа, ата өзіміздің ана ата тегімізге көмектесамыз себебі неге бізе ол үшін енді бізде білім бар ғой қазір мінекей білім тозақтан да құтқарады деген біз осы бармыз да сондықтан білім міндетті керек бұл жағына мысалы мейлі масхабтың білуі болсын бірақ енді тек қана діннің білімі емес бізге қазіргі осы бұл жерде елбасымыздың ә, была айтып жатқан біз мына үш тіл біліп әлемнің бәрі несін не білімін білуіміз керек деп жатқаны бір жағынан ол дұрыс бірақ ол жас баладарға емес ол үш тілді білу керек міндетті түрде ол ертең кәмелетке толсын оның кейін біз әлемдік мына білім білімдік жүйені меңгеруіміз керек осы арқылы енді осы арқылы қараңыз енді осы білімді меңгерген сайын егер де біз жерден ұрхани, басақ, ана жерден рухани жалғанбасақ ана қуатт алмасақ ол кезде семіздік дерті басталады міне біздің қазір келе жатқанымыз қазақтың бәрін семірту шошқа сияқты семіру керек мына қазір осы көп халықтардың бәрі семіздіктен кетіп жатыр ғой америка бар семіздіктен кетіп жатыр осылардың бәрі неден мына рухани қуатты ала алмаудан тазардық седі сондықтан біз семірмейтін де білімді де алатын әлемдегі осы үлгі болатын тек қана осы қазақта ғана бар дажаңа тақырыпнан кетіп қалдық сол үйен, енді мінездің өзі мінезді, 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 енді мінездің өзі негізі мінезді өзгертуге болады ол адам иә бірақ сол мінез ұрпақтан ұрпаққа жалғасып өткенде қазақта бар жаңағы мінезіне қарап тұқымына қарап бала дейді тұқымына сол тұқымды өзгертуге бола ма бұл жерде мінез бөлек текті бөлек текте қасиет болады біз мінезді жаман мінезді дейді бұл тұқым жаман мінез дейді ашулану дейдіоны өзгертуге бола ма болады болады бұл жерде көп не нәрсенің өзі қарсылықтан пайда болады да қазіргі бұрынғы керемет әуле болған киім керім керемет осындай бір сондай дәрежеге жеткендердің тұқымдары қазір азып тозып шетінен неыып кеткендер көп бірақ қанша ол азып тозып кетті дегенмен де сонан қарсылығында ана тектің негізі тұр да текке қайтадан жалғануға болады да ол үшін не істеу керек ана сол ана арсылдық несін не жеңу керек сондықтан енді бұрынғы мысалы ол үшін кә... өзіндегі жынды жеңу керек әуелі өзің тәрбиелейсің әрине сен өзің қасиетке жеткен жағдайда ғана мына ақпақшылықты меңгерген жағдайда сен қара күштерге қарсы тұра аласың болмаса ол жоқ сол ғой бірінші мен осындайдың сынағында бірінші ұсап жүрген мен осындайдың сынағына ұшырап жүрмін қазір бұны енді мен қазір айта беруге әзір болмайды әлі уақыт келер осындай ақпақшылықтың неге толық меңгеру үшін маған сондай қарсылықты жеңу керек болды да ол қалай көрсетті аянмен көрсетті әуелі жыланмен күрестім өзіме бірде жылан жыққандай болдым ы сосын маған айтты ана анау тұрған енді анау жыланмен көресің деді сөйтсем арттың ішінде басы көрініп жатыр екен құйрық ұшы құйыры жоқ содан қорқып ояндым бұл не деп ол жылан деген қазір әйелдер қауымы ғой мінекей осы қазір біздің гендерлік жүйеменен тұрған осы жыландар әйелдер мейлі қанда қандай бір керемет әйел болсын олардың бәрінің ішінде түртіп қалсаң ғой жылан тұр сылдап шыға келеді бірден осыны осы қарама қарсы бұны енді сол міндетті түрде әйелді қудалау деген емес қой соны тәрбиелей білу керек осы жүйені жеңу керек бір содан кейін менде бір тағы жағдай болды мыны мұхаммед пайғамбардың әруағыменен ә, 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 кездесу болды да мені ібліспен күрестірді мен ібліспен өзі ә... үш рет кездестірдім сол ібліспен күрескен жаңағы мойнынан ұстады яғни сені енді әйелдерден ұстаймын деген сөз бұл осы осы әйелдер арқылы ұстаймын әйелдер арқылы ұстаймын деп мінеке осы күрес мен әлі жалғасып келе жатыр осы жыландармен күресу әлі ол ол қайшан мүмкін мен өмірім жете ма жетпей ма бірақ айналып келгенде мына текті Ө, текті нығайту үшін тезінде осыны біздің аталарымыз пайдаланған мына мен де бір Ө, бақсы аталарымыз бар әу бақсы деген сөйтсе бір жерде бір Ө, көтерілген ауыр қыз бар екен соны іздеп барып соны емдеп өзіне тоқал қылып алған екен Ө, сосын тағы да бір мынандай тәмсілді бар, бар? бір әулие болған екен сөйтсе әулие кісі ауылдағы ең бір сосы долы бір көк әйелді қатынды өзіне соны әйел қылып алған екен да сөйіп сосын оны шәкірті бір күні іздеп келеді келесе қараса сондай ол ұстаз бұның қыз қалай сен әйелдегі ең жаман әйелді неге алдыңыз десе бұл мен алланың сынағыны осылай өту үшін алдым деп та бұл маған алланың сынағы деп та мен өзімді өзім осылай тәрбиелеуім керек деп сөйтсе ол енді шәкірті барыпты та ауылына барыпта ол да сөйтіп іздеп жүріп сондай бір долы көк қатынды өзіне әйел қылып алады да ақырында бүкіл сол отының басы быт болып әбден сөйтіп қайтадан басы салбырап ұстазына келеді мен де мен сізді қайталаймын деп сөйтсем бұл не болды деп сонда сен бұның әуелі қағидасын әуелі сұрап алмадың ба деп бірақ оның қағидасын қазір айтуға болмайды міне осындай қазір қазаққа осындай жағдай келді мінекей яғни қазақта тұқымдағы мінезді өзгертуге болады қазақта қазақта жаман тек болмайды біздің жаман мінезіміздің бәрі жамандықта ата бабаларның өткен жамандықтардың бәрі ол дозақта жатыр мінекей жамандықтың бәрі дозақта сондықтан ал енді бүкіл мына жәннат деген өзі сол тек қой тұрған сондықтан жәннаттықпен жалғану қандай қазір қандай мейлі руды қандай отбасын ал оның түбінде ар жағында жәннаттық тегі бар егерде жәннаттық болмаса ол осылай жер басып жүрмес еді бірақ енді сол жәннаттық тегіне жалғану үшін оның тұрған ана жеті атабаасын жүйесін меңгеретіндей соған жалғанатындай соның қарсылықтарына қарсы тұратындай сенде өзіңде сол мына қасиетті меңгеру керек ал ол қасиет деген ол қасиет деген масқапшы масхабшы тарихатшы ия мынау кезіндегі имам емес ол бүгінгі бүгінгі таңға бүгінгі күнге лайықты қасиеттер да мына аққу дейді ақпақшылық қасиет дейді бүгінгі күнге лайықты болу керек та өйткені бүгінгі күнге бүгінгі күнмен де өмір сүре білу керек та біз қазі бүгінімізді ұмытып кеттік біз барамыз бәрін біреуміз баяғы заманмен өмір сүріп жатырмыз мына масқапшылардың бәрі баяғы анау тіптен жағына өтіп кетті Ө, сондай сондай бір тарихтан бір кезеңді аламыз да соның тағдырына жалға аламыз да соныен өмір сүругесон жоқ біз қайта сол жіптердің бәрін қысқартуымыз керек біз мұхамбед пайғамбарымызға дейінгі араны қысқартқан халықпыз тектік тұрғыда міне тек деген сол тек арқылы яғни мұхамбед пайғамбарымыздан үкәш ата бізге түсінікті тек болу керек мынаны айтыңызшы жоқ түсінік мінезді бола ма түсініксіз болып тұрғаны жоқ түсінікті емес түсініксіз болып тұр мінез дегенді біз қазіргі тұқымдағы тұқымдағы мінезді өзгертуге бола ма тұқымдағы ол тұқымдағы мінез деген дегенді біз тұқымдағымыз өз ол тұқымдағы мінез емес біз қазіргі күнде өзіміздің берген тәрбиеміз ғой қалыптасқан абай соны айтып отыр ғой абай атамыз айтып отыр ғой бала өмірге қалай келеді бірінші жан басымдылықпен келеді сондықтан анау қалай мынау қалай дейді оның бәрі періштелік баланың бәрі ол міне мінез жаман болып келе ма баланың бәрі белгілі бір немен келеді періштелік үйретуге болады оны тәрбиелеуге болады енді біз қ қоғам қазір осының бәрі арсыздық мінездің бәрін өзіміз қолдан жасап алдық та енді сөз айтамыз осыны өзгертубол неге болмасын болады шариғатымыз тұр біздің осы ә, бүкіл ата дәстүріміз тұр бұл, бұл мінезімізді біз пенделік мінезбенен текті тектік мінезіміз бар екі нәрсені біз түсіне алмай отырмыз қазір тектік мінезіміз бар біздің ата бабамыз әулие болған біздің ата батыр болған біздің ата бабамыз қазақтың мінезі жылқы мінезі болған яғни жет атасыз үйленбеген бір біріне біздің ата бабамыз ешқашанда жерін елін сатпаған осы тектерден біз тарап отырмыз ғой ал сатқындар болды арамызда қашқындар болды азғындар болды олардың бәрі қазір өзге нәсілге ауып кеткен олардың бәрі дозақтық болған міне біз қазір осыны біз қазіргі жәннаттық текпенен қазіргі бүгінгі нені салыстыруға болмайды біз бүгінгі қазіргі мінезі біз қолдан жасаған мінез ондай мінез менде де болды менде жындылық мінез болды сөзге шыдамайтын едім біреу өтірік айтса соны қашан жерлеген неғылатын едім соның бәрін қойдым ғой мінез өзгеруге болады екен ғой кеше сосын тағы бір жігітті көрдім өзі боксер екен біреу артық сөз айта алмайтын еді дейді да бір айтып кетсе маңдайынан бұр қоятын едім дейді әйелімді сабап тастайтын едім дейді сосын дейді мына шариғатты оқыдым дейді осы түсіне бастадым дейді осының бәрі дұрыс емес екен дейді алдана қарап тұрып қанша өзім жыным келіп ұрғым келіп тұрса да енді ұрмайтын болдым дейді мінез ғой енді ол пенделік мінезді өзі тәрбиелеп жатыр сондықтан әр адам өзіне өзі ыы сол тәрбиеші болу керек мінез тәрбие болады кез келген адам өзіне бейімделеды осыны біз не істеуіміз керек қоғамда үлгі шығаруымыз керек қазір осындай бізде қазір үлгі жоқ біздің көркем мінезіміз анау тұрған имамдар біздің көркем мінезіміз мынау тұрған ана ел басқарушылар дүние жинаушылар біздің көркем мінезіміз ана тақырбас жалтырбас отырған анау ақсақал шалдарымыз ақсақал сақал да жоқ мұрт та да жоқ отырған тек дүниеден басқа сөз жоқ айтқатындардың бәрі ата, ата. и атақ шен тарихшылардың бәрі айтатындары өтірік бірін бірін қырық құшап отқан міне ана қашып жүрген біздің мінезіміз кім қазіргі мінезіміз ана отанын тастап шетелде қашып жүрген мұхтар мағауин неге ренжіп жүр кімге ренжіп жүр құдайға ренжіп жүр ма жоқ дүниеге ренжіп жүр кім мұхтар мағауин енді шетелде жүр ғой енді неге ол басында отырмайды неге о сондықтан осының бәрі сынақ қой неге біз тастап қашуымыз керек сондықтан біз мейлі осы қандай қиындық заман болсын қандай нәрсе болсын біз сосың бәрін дүниеге айырбастауымыз біз осы жердің тумасымыз ғой жердің перзентіміз ғой осы өзіміздің қазақтың жерінің перзенті бола білу керек та мына да? бүгінгі мінезіміз өзгереді бірақ енді ана тектік ә, нені қасиетке жалғану үшін мысалы қазыбек бидің ә, тегіне жалғану үшін оның бер жаны қаншама ұрпақтар таралып кетті оның бер жағында ұрпақтарының бәрі шетінен жынды енді ана қожа тек бар қожадан тараған көп енді бұ ұрпақтарын қарасы көбісі жынды жалаңбас жүр қыздарын көрсең шайтан шалбар кіріп жүр бірақ енді ар жағында тегі дұрыс қой оны сонысын оларсолар сол, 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 сол қыздарын алып тәрбиелеп әрі қарай жалғану үшін ол да оңай емес екі ортадағы бүкіл жүктерді меңгеру керек өйткені олар қожамыз төреміз деп жүріп өздері осы сол ата бабаның жүктерін меңгере алмағандар да шылым тартып жүр мен төремін дейді қожамын дейді қарап тұрсаң мен дейді қожа болдым дейді сол қожа болдым деп жүргеннің өзі жалаңбас жүрген анау біздің нұр партияның басшысы алды қаншама осы ата жолын қудалады ол егерде қожа деген қалай жандағы иман ғой жанда иман саған хабарың бермейтін қай жақтағы қожалық сенің аяның болмайтын болса сенің жан ау кімді айтасыз нұр отанның басшысы отырған жоқ пой құлмұхамбед иә құлмұхамбет кезінде нден құлаған жоқ па сыр бойынан қожа ма иә енді қожа ғой енді қожамын деп отыр ғой енді қожа болса неге қателесті неге қазақтың ата дәстүріне қожа деген ол ұру болу мүмкін емес ол ұру болмайды қожаның ұрпақтары болған шығар қожа ұру болмайды сондықтан ана атын айта береді да сейіт атаның мен қорасан атаның несіін ұрпақтарымын деп ұрумын деп атын қойсын қорасан ата деп бірақ қожа деп атамасын да өйткені қожаны құдай береді мен осыны айтып жүрмін да қожаны құдай береді осының бәрі әділетсіздіктен ешқандай құранда да оны пайғамбарымыз да айтпаған араб мен араб еместердің ешқандай айырмашылығы жоқ деген тақуа адам тақуа болған адам сен енді қожа емессің деп сені құдайға жақындатпайды деген ш жерде жоқ сен қожа деп сен жаңағы жәннатқа кіргізбейді деген ешқандай дұрыс жоқ сен тақва бол сен жаныңа қожа бол ал енді жанатқа кіру үшін немен кіресің Тақва таза жаныңмен кіресің жан деген жанат деп тұр ғой мұсылмандардың жанын мен жәннатпен айырбастап алдым дейді енді біз неге құранға қарсы керек сонда жәннатқа кіргендер қожалығына кіреді де қалғандарның бәрі жәннатта жоқ деген ұғым туады да мен қожамын деген бәрі жәннаттық екен ені ақымақтық сөз ғой он осының бәрі жоқ осының бәрі ақымақтық емес бұны бұның бәрі мына жетесіздік санасыздыққа келіп тіреледі да айналып келгенде осы көбісі оқ енді жақсы аға жақсы абай атамыз мінез туралы өте керемет айтып кеткен ол мына Ө, тағы айтқан жүрі, адамның мінезі өзгермейді деген тілін кесер едім деп ұл сондықтан мына ұстаз қоғамға байланысты егер қоғам өзгерсе біздің қазір бүкіл қоғамдағы осы қатысты біздің адамдардың бәрі мінезі өзгереді қазір енді мінез өзгермейді дейді орыс мына россияның орысы менен қазақтың орысының мінезі екеуі екі түрлі ал өзгермесе қалай ол ө, өзгереді неге ол орыс болып қалмады жоқ өйткені біздің қазақтың нәсіліне ол а мінекей өйткені несін тегіне байланып тұр ана біздің тегімізден қуат алып тұр біздің ағашымыздан олар нәр алып тұр сондықтан енді тағы мына мінезді құртатын тіл осыны айтып кету керек мінез құртатын тіл біздің қазір осы уақытқа дейін біздің қазақтың совет үкіметінің кезінде біз мына немізді жоғалтпадық көп жағдайда иманымызды жоғалтпадық біз қанша осы орыс не болғанда орыстанып орсына, қазірг қайзаманды қайта қаз жоғалтып алдық себебі неге біздің ол кезде мына тіл қуатымыз мықты болды қанша дегенмен қанша орысша сөйлегенмен қанша неғаме біздің шөбіміздің бүкіл неміздің бәрі сол бұрынғы біздің ата бабаларымыздың нәсілдерінен өніп тұрды енді қазір біз басқа шетелмен аып біреуіміз ағылынша сөйлейміз біреуіне мақтанға айналып кетіп баладарымыздың бәрі ана білімді көбейгесін соң өйткені бұрынғы уақыттарда ауылдарда орысша жоқ сен қанша орысша өткенмен біз орыс тілі болды бірақ орысшаны түсіне үйрене алмай өттік та алматыға келіп үйрендік институтқа түскен кезде біз қазақша сөйледік ауылда қанша біз орыста болғанда қазақ халқы қазақша сөйлейді ол кезде ауылда бір жарым ғана орыстар болды да мүмкін енді қала халқы орысша сөйлеген шығар акөбісі қазақ халқы ауылда қазақша өмір сүрді сол қазақ қазақ тілінің арқасында үннің арқасында біздің шөбіміз құнарлы болды біздің малдарымыз еттері құнарлы болды енді қазір біз араластырып сөйлеп осындай дәреже келгеннен біз қазір шөбіміздің құнар кетіп жатыр жеріміз сорланып жатыр осыған енді елбасымыздың өзі соған мүдделі болып отыр да қазақтың тілін сөйлетпеуге үш тілменен біз осы балдарды да біз үш тілді үйретеміз ғылымды боламыз деп онан біздің жеріміз азатын болса онан біздің бүкіл мына шөбіміз азатын болса яғни тіл өзгерсе нәсіл өзгереді нәсіл өзгереді нәсіл қай жақтан біз ол, ол қалай өзгереді біздің мына қоректік затымыздың бәрі өзгереді қазір құнар кетеді сүтімізден құнар кетеді етімізден құнар кетеді себебі шөбімізден құнар кетеді сондықтан бұны қайта біз керісінше біз осы қазақ жеріндегі барлық ұлттарды қазақша сөйлетуіміз керек <түрі> дұрыс рахмет